Сәлем достар, сіздермен Феруза, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге пломбир кремінің жасалу жолын көрсететін боламын. Бұл крем негізі пломбир тортының арнайы кремі. Бұл кремнің дәмі кәдімгі пломбир балмұздағына өте қатты ұқсайды. Бұл креммен сіздер балды торт, Наполеон, сүтті қыз сияқты торттарға өте жақсы үйлеседі. Өте дәмді крем, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Менімен бірге болыңыздар. Кремін дайындау үшін ең алдымен сүтті отқа қойып қатты ысытып аламыз, бірақ қайнатпаймыз. Ыдысымызға шекер, крахмал, ұн, тұз салып араластырып аламыз. Содан соң үстінен 5 жұмыртқа салып, тағы да біркелкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Енді үстінен ыстық сүтімізді құямыз, барынша жылдамырақ араластыру керек. Содан соң осы массамызды қайтадан басқа ыдысқа құйып отқа қоямыз. Орташа отта үзбей араластыра отыра қоюланғанша күтеміз. Креміміз қоюланды. Міне көріп тұрғандарыңыздай крем бұрқылдап қайнап келе жатыр. Сол кезде үстінен сармай салып араластырып жібереміз. Тез суу үшін осындай жайпақ ыдысқа құямыз. Бетін пищевая пленкамен жабамыз. Осылай кремге жабыстырып тұрып жабыңыздар. Сонда кремнің беті кеуіп кетпейді. Толықтай суытамыз. Содан соң 1 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Крем жасауды жалғастырамыз. Енді біз кілегейді миксермен қою болып көпсігенше айналдырып аламыз. Кілегейменде 33%-ық міндетті түрде салқын болып тұруы керек. Мінекей біздің креміміз салқындады. Енді үстінен кілегейді аздап шетінен сала отырып қоюланғанша айналдырып аламыз. Бізде осындай пломбир кремі шығады. Осындай қоюлықта болып шығуы керек. Қатты қою болмайды. Ол өзі осындай сұйық күйде болып келеді. Дәмі балмұздаққа ұқсайды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Феруза. Мені қолдап каналыма тіркеліп қойыңыздар. Әлі де көп рецепттер болады. Келесі кездескенше.